Айтпаймыз ешқандай шындықты. Кәдімгі жайдарманда шындық айтса, құлатпайды дегендерің. Соған бола келдік қой біз, айтсам, білесіңдер ма? Е, келе сап жағадан алатын дейсіз осыны. Е, немене білейін, балалайка ұстап алған дейсіз. Ақын емессіз бе, домбыраң қайда? Қазір домбыраны самолеттен өткізбейді ғой. А, иә, иә. Сосын жалпы мынау негізі өте ыңғайлы екен. Неменесі ыңғайлы, көршілерді қой мынау. Дұрыс қой, көршілермен тартыспау керек, көршілерді тарту керек. Мынаның бар ғой, құлағының күйі кетіп қалса, білесің ба, даңғыр дұңғыр, тарс тұрс деген дыбыстар шығып, берекеміз кетіп, тыныштығымыз бұзылады ғой. Ал егенді құлағынан бұрап, күйін келтіріп қойсаң бар ма, бәрі тыныш болып, әдемі мелодия, қандай жақсы атмосфера болады. Көрдіңдер ма, мен кіп-кішкентай балалайканың өзімен не деген үлкен мәселелер айтып тастадым. А мен Бағжан Октябрьдің виолончелімен шықсам, не болады? If you wanna see my